Говори. Олар жеке жекпе-жекте әрқашан Кайдоға бәс тігуге тұрарлық дейді. Егер ол, әрине, осы жеті кейіпкердің ешқайсысымен күреспесе, онда, әрине, оларға ставка жасаңыз. Өйткені, Кайдо әлемдегі ең күшті жаратылыс деп аталса да, ол кем дегенде 7 рет жеңіліске ұшырады. Біз бұл жеңімпаздардың көпшілігінің кім екенін білеміз. Олардың бірі нағыз тосын сый болады, ал кейбіреулері өте үлкен. Ендеше, Кайдоның ұятсыз құпия оқиғасына тоқталайық. One Piece'тің көптеген тұрақты жанкүйерлері Кайдоның эпизодта 7 рет жеңілгенін білмеуі де мүмкін. Себебі бұл сәттер бізге ешқашан көрсетілмеген, бірақ біз олар туралы нақты білеміз. Мысалы, 795-ші тарауда бізге жақсы кәрі Кайдоны алғаш таныстырған кезде әңгімеші қарақшы ретінде 7 рет жеңіліске ұшырағанын айтады. Және менің ойымша, жеңілістің дәмі мейрамханада котлеттерге тапсырыс берген кездегі жағдайды еске түсіретін шығар. Ал аспаз жауап береді. Сіз оны өзіңіз жасай аласыз. Жалпы алғанда ең жағымды нәрсе емес. Соған қарамастан, Кайдо Мишлен жұлдызы деңгейіндегі жеңілістермен 7 рет кешкі ас ішкен. Бірақ баяндаушы Кайдоның 18 рет тұтқынға алынғанын да айтады. 7 жеңіліс, бірақ 18 тұтқындау. Мен, әрине, математик емеспін. Бірақ орта мектепте математикадан бас тартқан кез келген оқушы сияқты. Мен мұнда бір нәрсе жақындамайтынын көремін. Кайдоға бұл банкетті бірінші болып ұйымдастырған оның бұрынғы капитаны Рокс әлемнің патшасы болуды армандаған адам болды. Мүмкін, егер ол мұрты бар айлакер, қарақшы мен оның серіктесі панчикке құмар теңізші болмаса, ол өз жолын тапқан болар еді. Бірақ Рокс бұл анық таңдау. Өйткені ол кезде Кайдо тек қарақшылардың шәкірті және өте осал болатын. Ол командаға қосылған кезде оның шайтан жемісі де болмаған шығар. Айтпақшы, дәл осы команда туралы айтатын болсақ, Рок өз адамдарын таза үстемдік пен репрессия арқылы бақылауда ұстады. Ал Кайдо бұл әдісті өз командасын құру арқылы қабылдады. Мүмкін тіпті тым сөзбе-сөз. Әсіресе оның бірінші көмекшісімен ол үнемі қолтаңба костюмін киюге мәжбүр етті. Алайда, бүкіл зоотехниктер тобы да тері киімдері мен мүйіздерін киіп, олардың сыртқы келбетіне байланысты көптеген сұрақтар туғызды. Соған қарамастан, Кайдоны өз командасына алу үшін Рок сөзінің артықшылығын көрсетіп, оны жеңіліске ұшыратқаны сөзсіз. Оның үстіне, Рокс, Кайдо өзінің ақыл-ой күшінің құрбандық үстелінде орын берген 5 адамның бірі. Бұл Кайдо күнделікті ғибадат ететін ауырсыну ғибадатханасы туралы көп айтады. Сіз аты аңызға айналған қарақшылар экипажының капитаны ретінде білетін Ақсақал есімді біздің керемет жетіліктің қалған мүшелерінің бірі. Кайдо кішкентай ғана балық болған кезде, Ақсақал өзінің шыңына әлдеқайда жақын болатын. Ол Кайдодан 15 жас үлкен еді. Рокстың командасы өздерінің ішкі қақтығыстармен танымал болғанын ескерсек, бұл екеуі бір сәтте бір-бірімен соқтығысқан болуы мүмкін. Міндетті емес болса да, өйткені Кайдо 4 императорға қарсы шыққанымен танымал. Және бұл дүниеде сынақ әдетте кем дегенде бірнеше жақсы соққыларды қамтиды. Айтпақшы, бұл өте қызықты. Өйткені мұндай мәлімдеме Кайдо бұл рөлді атқарғанға дейін және тіпті шанс өз билігін бастағанға дейін бір кездері император болғанын меңзеуі мүмкін. Бірақ егер Кайдо жарты ай мұрты бар қарақшымен күресу бұл мәселе деп есептесе, онда ол мұса Голд Роджердің қызғанышына дайын емес екені анық. Мен еш болжамсыз айта аламын. Роджер шынымен де Кайдоны ертеде жеңген. Рок қарақшылары Құдай алқабындағы жұмбақ аралда жеңіліске ұшырады. Бірақ Құдай аңғары Кайдоны Роджердің талқандаған жалғыз оқиғасынан алыс болды. Шын мәнінде алқаптағы шайқас пен Роджер Козуки Аденаны алып кеткен сәт арасында толық 11 жыл өтті және 11 жыл ішінде көптеген жеңілістерге ұшырауы мүмкін. Мысалы, Джекті алайық. Біз оны бір ай ғана білдік. Ол Фузиторадан, Сент-Гоктан, мысықтан және 2 рет үлкен иттен жеңіліп қалды. Ол бір айдың ішінде Кайдоның мансабындағыдай жеңіліп қала жаздады. Шынымды айтсам, мен Кайдоның жеңіліс рекорды үшін кімге көбірек таңданатынын да білмеймін. Немесе оның басына $миллиард сыйақы алып, басты даудамай дәрежесіне дейін жылдамдықты арттырған Джек. Тағы бір қызықты факт. Роджер барлық рок қарақшыларға керемет әсер етті. Мүмкін сіз мұны байқамаған шығарсыз. Бірақ Рокстың кез келгені жеңілген сайын, олардың соңғы ойлары Роджерге бұрылады. Белаус өліп бара жатқанда,
Ол Роджермен соңғы кездесуін есіне алды. Ал үлкен ананы Навана жеңген кезде, оның соңғы ойлары Роджерге қарғыс болды. Ал Кайдо ең жақсы жаратылыс ретіндегі беделін сақтап қалды. Ең жақсы сөзі, әдетте ең жақсы теңіз жаяу әскерлері деп жазылғанымен, оны Гар деп жазатын сияқты. Өйткені Гарп теңіз флотының қаһарманы сөзсіз, осы мінсіз форманы киген ең жақсылардың бірі. Ол да канон бойынша Кайдоны жеңгендердің бірі. Егер аңғардағы шайқастың логикасын ұстанатын болсақ, Гарп Кайдоның жеңілуіне өз үлесін қосқаны сөзсіз. Біздің білуімізше, бұл жеңіліс оның қолтаңбасы бар жұдырықтай сэндвичінің тікелей нәтижесі болуы мүмкін. Оның үстіне барабан картоптары мен тропикалық панч десерті бар. Шын мәнінде, арфаның бәрі жұдырықпен ұрады. Соған қарамастан, ол әлі күнге дейін тарихтағы ең мықты адамдардың бірі болып қала береді. Бірақ Кайды алқапта жойып жіберген Роджер болса да, біздің балық тәрізді досымыз теңіз флотына бірнеше рет қарсы шыққаны белгілі. Және бұл ойдан шығарылған қарақшылар әлемінде мүмкіндігінше шынайы болу үшін, тіпті ең жақсы кезеңінде де Кайдоды санаулы адамдар ғана жеңе алар еді. Гарпаның орнына қоюға болатын жалғыз адам Сенгоку немесе одан да ерекше нәрсені қаласаңыз, тіпті Конг болуы мүмкін. Кайдо жылы сезіммен еске алатын барлық соққылардың ішінде Гарптың соққысы анық көрінбейді. Бірақ қалай болғанда да 18 рет ұсталғаннан кейін бұл жерде тағы бір жеңіліс бар, және бұл үшін біз барлық даңқты сол адамға беруіміз мүмкін. Мұны Гарп мырзаға жасаған шығар. Енді Кайдоның 5-ші жеңілісіне көшейік. Олы испандық Френки айтқандай, оның есімін қызыл қарақшы деп аударуға болады. Кайдоны бағындыруда Шанстың рөл атқарғаны үшін де, оған қарсы да дәлелдер бар. Оның пайдасына Кайдо шынымен де Шанс мырзаны өте жоғары бағалайды, немесе оны қызыл деп атайды. Ол 5 қасиетті жауынгердің бірі, және әлі күнге дейін тірі қалған жалғыз адам болып саналады. Біз сондай ақ олардың немесе кем дегенде олардың командаларының біз әскери теңіз күштерінің істерімен айналысып жатқан кезде аздап төбелескенін білеміз. Бірақ бір қызығы, деректер кітабында немесе қосымшада Кайдоның Аденмен соғысқаннан бері ешқашан лайықты қарсылас таппағаны, және бұл математикаға сүйене отырып, біздің қызыл шашты жеңіліске ұшырататыны көрсетілген. Теориялық тұрғыдан, егер Аденмен болған оқиға рас болса, онда ересек Шан 19 жасында Кайдомен бетпе-бет келуі мүмкін еді. Әділдік үшін, Луфи де қазір 19-да, және оның құдайлық күштеріне қарамастан, ол Кайдомен өзінің ең жақсы кезеңінде күреседі. Мен өзімді ыңғайсыз сезінемін. Өйткені 19 жасымда менің басты жетістігім кір жуғыш машинаны пайдалануды үйрену болды. Бірақ тағы да айта кететін жайт, автор Табукиге дейін кураторлық еткенімен, оларды жеке өзі жазбайды. Кейде олар сюжеттік бұрылыстар үшін жалған ақпаратты әдейі қосады. Бірақ қолда бар барлық ақпаратқа сүйене отырып, мен Кайдоны шынымен де қызылдан жеңді деген қорытындыға келуге мәжбүрмін. Енді біз 6-шы және 7-ші жеңілістерге көшеміз. Содан кейін жағдай өте түсініксіз болады. Бірақ жетеуі бұл үлкен сан, және бұл кейіпкерді шынымен ажырата алатын адамдар онша көп емес. Айтпақшы, мансабының алғашқы кезеңдерінде Кайдо тағы да үлкен анасынан айырылды деп болжауға болады. Рокстың командасы ыдырағаннан кейін, олардың бір-бірімен әртүрлі физикалық белсенділіктермен айналысуына кемінде 11 жыл уақыт болды. Олардың кейбіреулері жекпе-жек болуы мүмкін, ал кейбіреулері болмауы мүмкін. Оден туралы да айта кеткен жөн. Бір-екі талғампаз сөз шебері Кайданың өзі Оденнің жағдайын өте айлакер қимылдардың салдарынан жеңіліске ұшырағандай сезінуі мүмкін деп дауласуы мүмкін. Дегенмен, жақында ғана біз Кайдың философиясы бұл жеңістің қалай болғанына қарамастан, жеңімпаздар жеңетініне байланысты екенін білдік. Сондықтан Аден 7 жеңіліс тізімінде жоқ. Айтпақшы, қызықты факт, егер Оден бүгін тірі болғанда, ол Кайдомен бірдей жаста болар еді. Бұл әсіресе олардың балалары үшін біраз шатасулар тудыруы мүмкін. Олардың бірі сөзбе-сөз Оден болуға тырысады, ал екіншісі сөзбе-сөз Кайдоға айналады. Басқа үміткерлерге келетін болсақ, басқа біреу болуы мүмкін. Мүмкін жас теңіз күзетшілері. Олардың барлығы Кайдодан 10 жас кіші, сондықтан бұл мүмкін. Өкінішке орай, бізде нұсқалар таусылып жатыр. Сондықтан мен осы 7 жеңілістің кейбірін бір адам жасаған болуы мүмкін деп ойлаймын. Қалай болғанда да, шынымен де 7 жеңіліс болды.
Бірақ біз әлі аяқтаған жоқпыз. Иә, жетеуі. Әрине, жақсы дөңгелек сан. Бірақ мультфильм трюктерін ұнататын Монки де Люфидің арқасында ол міндетті түрде 8-ге айналады. Мен оны 8-шіге қосу керек пе? Білмеймін. Егер басқалардың шабуылы болмаса, ол жеңе алмайтыны анық. Бірақ егер сіз Кайдоның философиясын қолдансаңыз, бұл жеңіс екені анық. Сондықтан бүгінгі күн осымен бітті және жақын арада кездескенше.